Бүгін мәжілісте палата спикері Нұрлан Нығматулиннің төрағалығымен туризмге қатысты заң жобасы талқыланды. Төрағаның пікірінше, құжат елдегі туризмді жүйелі түрде жолға қойып, экономикалық өсудің жаңа қозғаушы күшіне айналуы тиіс. Расымен де елімізде экологиялық туризмнен бастап, іскерлік туризмге дейін. Мен ойымша, туризмнің барлық түрлерін дамытуға мүмкіндік бар деп ойлаймын. Салаға жауапты қоғамның барлық өкілдері де қатысқан ашық отырыс туралы келесі сюжеттен көрейік. Тұмса табиғатмен талайды таңғалдырған көрікті жерлерге бай Қазақстанда туризмнің әлеуеті мол, экономикалық тиімділігі де көл көсір. Туризм экономиканың драйверіне айналуы тиіс. Заң жобасы саланы ілгерілетуге септігін тигізсе игі. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин туризм туралы құжатқа қатысты осындай пікір білдірді. Жалпы қоғамдық маңызды заң жобаларын көппен бірге ашық талқылау мәжілісте қалыптасқан тәжірибе. Іс-шараға депутаттар, үкімет мүшелерімен қатар Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы, Қазақ туризм ұлттық компаниясы, өңірлерден келген туристік фирмалар мен компаниялардың басшылары, азаматтық қоғам өкілдері және сарапшылар қатысты. Осындай заң жобаларды алдымен қоғаммен талқылау керек қой. Ашық осындай ортақ талқыға салу керек. Сонда ғана заң сапалы болады. Сондықтан мен осындай мәжілістің ашық талқылауды бүгінгідей толығымен қолдаймын. Бұл Қазақстанның туризмінің дамуында ең бірінші рет болып жатқан жағдай. Шында да бизнесті естіп, естуші құлақ бар екен, тыңдаушы жаңағы мемлекеттік қызметкерлер бар екен, өте қуантады. Мәжілістің қоғам өкілдерін жинап, кейбір нормаларды жекелей қарауы кездейсоқ емес. Себебі жобаның үкімет әзірлеген нұсқасында саланы дамтуға қатысты нақты ұсыныстар жоқ. Мәжіліс төрағасы барлық мемлекеттік органдардың жұмысын туристік қоғамдастықпен тығыз байланыста үйлестіру қажеттігін атап өтті. Туризмді ынталандыру, бизнес субъектілеріне салық және кедендік жеңілдіктерді қарастыру мәселесі де пысықталды. Жол және жол бойындағы инфрақұрылымды жөнге келтіруде көп міндеттің бірі. Нас не только услышали. Депутаттар біздің ұсыныстарымызды тыңдап қана қоймай, бізге шынымен қажетті өзгерістерді ескеруді атап өтті. Туризмді дамытудың қыр-сыры көп. Егер де біз мемлекеттің қолдауымен жеңілдіктеріне ие болсақ, көптеген идеяларды батыл жүзеге асыруға болады. Жиынға қатысушылар туристік қызмет түрлерін лицензиялауға қатысты да сан пікір айтты. Сондай-ақ заң жобасы салалық туризмнің 15 түрін ерекшелейді. Мәжіліс спикері құжат бойынша депутаттар қоғам өкілдерінің барлық ұсынысын ескеріп, әр қайсысына талдау жасалатынын атап өтті. Индира Жылқайдарова, Дәурен Жұрхабаев, қорытынды жаңалықтар.